суықсың. Соны бір кішкене өзгерту керек сияқты болашағың үшін деп айтқым келеді. Қазір кезекте кім тұрған еді? Біз жобамызды жалғастырайық. Мен қазір соңғы кездері әлеуметтік желіге бір кісілер үшін кіріп жүрмін. Жалпы кәдімгідей Инстаграм желісіне кірем, және не Досхан, не Рахметова дегенді теріп, кәдімгідей екеуі не істеп жүр екен деп үлкен қызығушылықпен жүрмін. Қалай болып жатыр екен сұрайық, келе ғой Досхан ортаға. Жайғас Досхан, қалың қалай? Сәлеметсіз бе, Камиль ханым? Ойбай, сәлем, сағат 13:44 болды. Қалың қалай? Менде барлығы жақсы, Аллаға шүкір. Арақатынасымыз жақсы. Кездесіп жатырмыз, сөйлесіп жатырмыз. Жақсы болғанда бір керемет, бір түрік сериалы ма, дорама ма, сондай дүние болып жатқан сияқты, иә? Сондай болып жатыр, иә. Өйткені мен шынымды айтам, өте қатты қызығушылығым бар ішімде. Крем кәдімгідей Инстаграмда есіме түсіп кетсе, так мына екеуі не істеп жатыр екен деп, екеуінің парақшаларын теріп қараймын, не істеп жатыр деп білмеймін, бір сондай бір тәтті кезеңдер өтіп жатқан сияқты бастарыңнан. Жоқ әлде ол тек қана сырт көзге ғана солай көрініп жатыр ма? Жоқ, сырт көз. Не дейсің, Ерлан? Сырт көз. Микрофонға айтсайшы айтарыңды. Сол бәрі сыртта күшті тәтті болып жүр ғой енді, соның бәрі лайфира ма деп ойлаймын да. Ерлан айтып отыр, енді әркімнің өз пікірі бар, сіздің пікіріңіз енді өз ойыңыз ғой, оған ешқандай қарсы шыға алмаймын. Иә, қарсы шыға алмайсың, қазір үлкен солай ғой ол. Енді бұл жерде ең шынайы Ерлан ағамыз айтқаннан кейін сондай болып тұр да енді. Алда уақытта көре жатармыз. Айтпақшы, Айсажан, сен Досханды жақтайсың ба? Мен әрине жақтаймын, өйткені бұл жерде енді салыстырмай қояйын, бірақ есі дұрыс, ақылы бар, грамотный, адекватный. Ботаны қиям негізі Досханға, өте жарасымды жұп бола алады негізі. Бірақ байқа, Айсажан, бір қателік жасасаң бетіңе айтып тастай, досың болсын. Мен негізі сонда мен өмірде де эфирде айтып тастаймын бір. Оған ешқандай претензиям жоқ. Дұрыс емес жерді дұрыс емес деп айтқан дұрыс қой негізі. Иә, дегенмен біраз ондай комментарийлер бар, және кейбіреулердің пікірлері де бар. Бұның барлығы жұрт сөз үшін, Инстаграм үшін, жалпы әдемі болып көріну үшін деген, иә. Ол үшін Ботаны шақырып, екеуіне бірге сұрақтар қояйық. Анықтап тұрсайық енді, шынайы болып жатыр ма, жоқ па? Бота, келе ғой. Қайырлы күн, Хамила ханым. Сәлем, Ботажан. Мына ән сенің әнің ғой деме, өзіңнің бір әдемі ән екен. Қайта-қайта қояды оңғар. Самғаттың дауысымен жазылған ән ғой. А, Самғаттың дауысы ма, оңғар. Зло. Қояды да, бетіме қарап всегда күліп отырады оңғараға. А мен ешқандай реакция білдірмеймін дейсің ғой. Екеуіңіз келісіп киініп келген сияқтысыздар. Жоқ. Жоқ, рандом болып келісіп. Мәссаған. Бірдей ғой киімдеріңіз кәдімгі. Бәрі сөйтіп айтады негізі, Камила ханым. Ол да Инстаграм үшін деші, бір балайық үшін болып жатыр деші. Бәрі жасанды. Неге Ерланаға бүгін токсичный болып отыр? Неге бүгін? Білмей. Ерланаға күнде токсик қой? Токсик number one қой, бір балайық жобасының токсигі Ерланаға. Менің жерлесім қой. Енді сұрт көзге қарасаң, әп-әдемі. Сұрт келбеттері де жарасқан, мінездері де жарасып келе жатқан сияқты, бірақ көптеген көрермендердің күмәні бар екен. Жарнамадан кейін анықтап көрейік шынайылығын. Қан студия ортасында кездесулері қалай өтіп жатыр екен, дәл қазір бізге баяндап береді. Қайсыңыздан бастайық? Мен бастап айтайын. Негіз, бүгін Ботаға дайындаған бір ерекше сыйым бар еді. Белгілі бір себептермен жеткізу қызмет кешіктіріп жатыр. Алда уақытта қазір келіп жатса беретін. Енді келіп үлгереді деген үміттеміз. Иә, келіп үлгереді деген үміттеміз. Бота ханыммен кездесуіміз барлығы жақсы, ойдағыдай өтіп жатыр. Қолымыз босаған сәт болса болды, бір бірімізге хабарласып, видеозвонкпен сөйлесіп, бірімізге көңіл бөліп, уақыт тауып, барынша қолдан келгенше екеумізде тырысып жатырмыз. Бота, сен жалғастыр деп отыр ғой ондап. Видеомен жалғастырып алып кетейік па? Бар шығар видеоларыңыз, иә, түсірген? Иә, видеомыз бар негізі. Көрейік ендеше, көріп алайық.
сыра түбінде бақытыңды табасын жүрегіңнің жарасын әлірді емдеп аласын емдеп аласын бақытыңды табасын қоныштан ғана шын көлердің өзің боласын. Келемін жасап келісіп, жүрегім менің сен үшін, бақыттап өзгедеу үшін. Ей, ұрысып кейде табысқан, жандарым сезіммен қаншама алысқан, көре ғой бәріне көк аспан, ұштемін өзіңе алыстан. Бір ғана кездесуден видео жасапсыздар, е? Жоқ, бұл екі кездесу. Екі кездесу. А менің білуімше одан да көп болған сияқты. Қателесем бе жоқ әлде? Қателесесіз, негізі екі кездесу болды. Осы екі кездесу болды. Бота, өзің бүге-шігесіне дейін баяндап берші, әдемілеп тұрып. Иә, негізі шынымен де бізде күшті кездесулер болып жатыр, бірақ андай определенно бір кездесуге шығайық деп шығып жатқан жоқпыз, конечно, но мен мысалы осы жерде жүрмін десем, мен барайыншы, бүгін кездесейікші деген сияқты келіп, и андай неожиданно гүлімен келіп қалып, сосын екеуміз тікелей эфирде отырғанбыз, сол кезде басым ауырып тұр деп сөйтіп әшейін айтқам ғой, жай ғана адамдардың сұрақтарынан негізі басым ауырып кеткен, басым ауырып тұр десем, сөйтсем 15-ақ минут өтті арасы, негізі үйіміздің ортасы өте алыс, мен қаланың шетінде тұрамын негізі, и жағыма сразу фрукты бар, мен үй жаққа келіп тұр. И андай каждый нәрсесі солай болып жатыр да. Осы тоқтар айтып кетейін осыны. Екеуміз эфирге кіргенбіз, анау халықтың бүкіл сұрап кетті, эфирге бірге кіріңіздерші, бірге кіріңіздерші. Біз каждый раз эфирге кірген соң бірге кіреміз да. И сол кезде бота айтып қалды, ол мен естімей қалған ғой. Бота что-то басым ауырып тұр, температура көтеріліп тұр деді. И содан соң, короче, менде бір примерно 2000 или 2500 адам қарап отқан. Сол кезде барсай, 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 барсай деген, мен халық ана көрермендерге айтып жатырмын ғой, қазір эфирден соң барам, қазір екеуміз ойнап жатырмыз, батыл ойнап жатырмыз. Жоқ, жоқ, қазір барсай, қазір барсай деп. Сонымен бота шығып кетті, барсай деген сообщение, короче, 5000x болады ғой. 5000 үстіне шығып кетеді. И сонымен эфирден шықпай барсын, эфирден шықпай барсын. Сонымен эфирді өшірген жоқпын, бота білмеді. Резко кино алып далаға шығып. Жоқ, сонда сол 2500 адамның бәрі бар дегеннен кейін бардым сонда. Осыны айтатынын біліп, өзі жасады деп сол жерін айтпайық, қысып отырсам, айтып жүргеніңіз. Мен айтып отырмын ғой, эфирден соң барамын деп айтқанмын, бірақ қазір баршы деп көпсі сұрағаннан кейін көңілін қалдырмайын ешқайсысын деп. Эфирді өшірмей барып. Сол моментте барып тұрсың ғой енді. Ту, Ерлан аға, бір кішкене бір 5 минут тартты әңгіме айтайықшы, сосын ұрсамыз. Пока что күшті әңгіме айтады. Енді білмеймін, сенімен ұрсамайсың. Ерлан аға, бір қандай жаманшылығым өткен білмеймін, аға сіз ше, мен сізді сыйлаймын, құрметтеймін. Тоқта, қазір біраздан кейін, ол сөздерді біраздан кейінге қалдыр. Әдемі әңгіме жүріп жатыр ғой. Содан кейін тікелей эфирде шықтың үйден киіндің, ары қарай не болды? Содан соң фрукты бар, неше түрлі. Жоқ, иә, бір сол қалай бардың? Ол үйіңнің, сенің үйіңнің жанындағы жаңағы жеміс-жидек сататын дүкен ба? Мен үйім астында дүкен бар, содан алып такси шақырып үй жағына бардым. Тікелей эфирдесің сол. Тікелей эфирде, иә, таксидің ішінде де үй жағына барған кезде де сол ботаға қалай жазам, эфирден шықпа деп жатыр барлығы. Барлығы сүйсініп қарап отқаннан кейін ботаның өзіне жазған ғой. Ботаға шығындар, шық деп айтындар деген ғой. И мен просто мединамен әңгіме айтып отырғанмын, сөйтсем телефоным жарылып кете жаздады. Мен нөмірімді тауып алып, бота шығыңызшы, шығыңызшы, досхан келіп тұр сізге. Мен өзім шошып кеттім, сосын үй киіммен без макияж тұрдым да тиға салдым, сөйтсем есімнің алдында күтіп тұр екен. Жалпы негізі ол былай көрініп жатқан нәрселер ғой, бірақ көрінбей жасап жатқан дүниелері де негізі өте көп. Себебі мен мысалы бұрынғы ара қатынасымда болған кезде маған әрқашан айтатын, мен сен жанында өзімді еркек сияқты сезінбеймін деген сияқты, осы эфирде болған ара қатынасында сенің қасыңда өзімді еркек сияқты сезінбеймін деген сияқты сөздер көп айтатын. Ал мен өзімді де ол кезде қатты бір әлсіз сезіндім деп айта алмаймын, себебі ара қатынасқа екеуміз бірдей ответственность алған болатын едік та. Ал бұл таныстықта деп айтайыншы, негізі көбінесе бүкіл ответственность, бүкіл жауапкершілік досханның мойнында сияқты. Мен андай спокойно жүре беремін өзіммен өзім, ал тұрып жасайтын нәрсені жасайды, апаратын жерге апарады. И мен бүйтіп есікті ашайын деймін ғой, десем ашпа, өзім ашамын деп сосын есікті өзі ашып, кәдімгідей сондай каждый мелочьтар мені бір өзімді әлсіз сезіндіріп жатыр да негізі. Бұрынғы ара қатынас дегенді айқындап кетсек, самғатпен болған ара қатынасты айтып тұрсың ба? Ол жерде жауапкершілік теңдей болды, бұл жерде мен әлсізбін дейсің. Иә, бәлкім ол жерде және ол саған ұнап жатыр ма?
ұнап жатыр негізі. Бәлкім шынымен де сол арақатынаста болған қателігім де осы шығар. Нет, салыстыру емес бұл жерде. Бұл жерде дело в том, что менің қателігім сонда болған шығар. Мен өзімді Самғатпен бірдей тең дәрежеде ұстағанымда. Ал бұл жерде мен барлық жауапкершілікті өзіне бере салғым келеді да, мен өзім жүре бергім келеді. Главное, типа, пусть он решает деген сияқты. Пусть Досхан решает, мен жүре беремін деген сияқты. И маған сен өз еркіңмен ол жолды бере салып тұрсың ба, жоқ әлде Досхан саған мүмкіндік бермей жатыр ма? Ер адам болуға саған сол рөлді алуға. Енді бұл жерде отношение деген барлығы жігіттің мойнында деп есептеймін. Өйткені қай жаққа апару керек болсын, бір нәрсе ұйымдастыру керек болсын, неожиданно там подаркілер сыйлау керек болады, оның барлығын енді қыз айтқан соң істемейді ғой. Жігіт өзі біліп барлығын жасайды, симпатиясы болғаннан кейін. Бұндай білімдердің, бұндай практиканың барлығын қайда сенде бұндай тәжірибе болды ма? Жалпы бұрын ары қатынастарыңда енді көп ер азаматтар оны түсіне бермейді. Сен жассың, бірақ бұның барлығын біліп тұрсың деген әңгіме ғой. Көріп тұр ғой, бала піскен әбден. Дайындалып келгені көрініп тұр ғой енді. Жақсы. Жоқ, ләйім, жақсы болсын. Мен мысалға сендер жақсы болып кетсіңдер, қуанамын ғой, бірақ мен көргенімді айтып отырмын да. Бағана сен досқа ренжіп отырсың маған. Ерлан аға, мен сізді сыйлаймын, құрметтеймін, анау мынау. Бірақ білмеймін енді, мен көргенімді айтпаймын. Ерлан аға, бір сұрақ. Шыны, екеуіңде де опыт бар, жақсы әдемі опыт бар. Ботан тем более опыты ұрып тұр, оны білеміз. Иә, для эфира енді күшті жасап жатсыңдар. Енді Ерлан аға, сақ бол ма? Ұзағынан болмайды деп, ұзағынан болмайды ол негізі. Жоқ, ал енді сұрағын қоя салайын, Ерлан аға. Бірақ бәрі шынайы емес сияқты, білмеймін, ренжімеңдер маған, өзім ойым. Рахмет. Ерлан аға, енді қараңыз, ашуланбаңыз, сабыр, иә, сабырмен қабылдаңыз. Иә, мен де көргенімді айтайын, иә, бұл жерде енді сұрақ сондай. Көре алмаушылық па, не бәле білмеймін, бірақ Ерлан аға, сіздің жасыңыз 30-да, иә, примерно плюс минус. Қараңыз, енді сізге логистика бір сұрағым бар. Осылай жастар өтірік болмаған, шынайы болмаған, сіз точно білмейсіз. Былай осылай кездесуді қызды ресторанға апарып, сыйластығын көрсеткен дұрыс па? Или сіз сияқты келген 100 қызды санап, үйту арасында бір екеуін келетін скамейкаға аренда алып отырған дұрыс па? Қайсы дұрыс? Жа, қара, тыңда енді. Ол мен бірінші үміткерімді, сен есіңде болса, ақталмай қойыңыз, Ерлан аға, қайсы дұрыс? Ақталып жатқан жоқ. Я отвечаю на твой вопрос. Сен қазір мені сондай бір дешевый встреча жасайсың деп тұрсың ғой. Енді сен қателесің. Шынайы дейсіз ғой енді. Бұлам нас деп атқан енді өтірік дейсіз. Сол үшін айтып отырмын, шынайы сіздікі скамейкада отырған дұрыс па, или осылай өтірік деген дұрыс па? Әрине шынайы отырған. Шынайы скамейкада отырған дұрыс қызмет. Аха, енді бұл мен бұл жерде бір ботадан бір нәрсе сұрайсың ба? Бота, мен сұрағым не? Жауабым қалып кетті ма, не болып кетті? Иә, жауабын мен бере салайын. Негізі жалпы былай енді әрине ол сіздің өзіңіздің ойлауыңыз дұрыс қой. Халық та солай айтып жатыр негізі. Кейбіреуі ғана шынайы емес, барлық эфир үшін деген сияқты. Но андай адам болады ғой енді. Егер фальш болатын болса, оны сезесің ғой негізі. Ал искренне болып тұрған нәрсені также сезесің. Мысалы, егер просто видео үшін кездесулер болатын болса, видеодан да бөлек мысалы бізде кездесу болды. И оландай, сәл қолы тиіп қалса, звондап, видеоны қойшы, түріңді көрейінші деген сияқты. Ауыл халыққа көрініп жатқан жоқ қой, Ерлан аға. Андай бізде гүл бергенді, фрукт алып келгенді ғана көрсеттік. Ал одан бөлек андай мелкий-мелкий романтикалар болып жатыр. Біз оны халыққа көрсетіп жатқан жоқпыз да. И менің ойымша уақыт көрсетеді. Мен қазір Досхан үшін жауап бергім келмейді. Досхан өзіне өзі жауап беретін ер азамат қой, ал мен өзім үшін жауап бергім келеді. Мен өткен арақатынаста күйдім, и мен бұл арақатынаста күйгім келмейді. Мен өтіріктен бастап арақатынаста немесе сондай нәрселердің болғанын қаламаймын. Мен барынша шынайымын. Бірақ бұлар жолда емес, үйленіп жатқан адамдар емес та, бұлар таныстықта жүрген да. Егер де кім Досхан неге сыйламын деп отырмын ғой, өйткені он умеет ухаживать за девушками, и соны отырып көрсетсе кәдімгідей жақсы қалса, өтірік деп шығады екен еліміз. Не істейміз халқым? Бота, сен бағанадан бері білмеймін, кіргеннен бері андай нені айтып жатсың, бұрынғы отношениелер, и мен қазір бір андай ой келіп, екеуінің араларында сол бұрынғы отношениелер жайлы сенің арақатынас жайлы әңгімелер болды ма? Мен бір андай күдік пайда бола бастады. Сен арақатынас екеуің сөйлескен кезде Самғатты көп андай біз осындай болғанбыз деп андай бір қиын жағдайларды айтып, сол жерде салыстырып айтқаннан кейін Досхан бір мен олай істемеуім керек, міне мен былай істеуім керек деп сол жерден бір ой құрап алған сияқты болып тұр да. Жоқ, негізі олай болған жоқ. Мен айтсайшы, пожалуйста. Хорошо. Әнеғай, болды негізі сондай әңгіме, бірақ ол біз тікелей эфирді айта салайыншы, тікелей эфирда отырған кезде болды да ол әңгіме, и салыстырды, типа, Самғат күштірек еді, немесе Досхан осы күштірек деген сияқты. Мен керісінше ренжимін ол кезде. Мен ол адамды по-своему жақсы көрдім, мен сол кезде қалай жақсы көре алдым, бар махаббатымды солайынша бердім, ол адам да маған солай берді. И бұл салыстыру емес мүлдем, мен мүлдем қозғағанын қаламаймын.
жақсы көрдің ол адам дұрыс па? Yeah. Сол моменттер жақсы көрдің. Ол адам сол моментте сен үшін идеальный болды, барын істеді, бір-бірлерің үшін махаббат беріңдер. И сенге отысында мен ара қатынасында, мен сол нәрсені жек көретін нәрсем, бір адам сен жақсы көресің де, опыт болды ол сен үшін, бірақ ол адамды мен бұрынғы қатынасында күйге, мол кезде мен ондай сезінбеген деп, қазір как будто мен самғатты төмен түсіріп отырсың, сол нәрсе маған ұнаватқан жоқ болды шынымен. Мен өзімнің қателігімді айтып жатырмын ара қатынастағы. Мен самғатқа ер адамның рөлін бермегенім үшін, мен одан тартып ала бергенім үшін, я сама бірге жасаймыз немесе мен өзім жасай саламын деген рөлді мен өзіме көп алып қойдым. И мен оны кінәлап жатқан жоқпын, бар кінә өзімде деп жатырмын. А бұл ара қатынаста мен барлығын еркектің қолына беріп жатырмын. Сен жаса, рөлді де. Бір түзету енгізіп кетсем бола ма? Өз сөзіңе кішкене өзің қарсы шығып отқан сияқтысың. Білесің ғой, қандай сәтте екен. Жоқ. Жаңа мен саған айқындауыш бір сұрақ қойып кеттім. Жігіттің өзі солай еркек болу рөлін саған бермей жатыр ма деген кезде, иә деп жауап бердім. Демек, бұл камень в огород самғата деп айтайықшы енді, сондай болып жатыр ғой. Жоқ, енді осы жерде мен жауап бере кетейінші. Нұрба, сен айтып жатсың ғой, там бұрынғы ара қатынасын айтып. Иә. Иә, бота. Неге содан шығып тұр ғой әңгіме? Жоқ, негізі. Солай айттым ба? Иә, бәлкім солай болса, солай болған шығар бәлкім. Зарекнулась, да, возможно, но маған ұнап жатыр берген просто рөлді. Рөлдің бере сал, все, сен айтасың деген нәрсе маған ұнап жатыр. Қателік, алған сабағым шығар деп. Досхан, мен саған бір сәтінен енді, достар, ренжімейді екен, айтсын апасы, бота мен сені жақсы көремін, мен сені әпкем ретінде сыйлаймын, бірақ бұл жерде мен ашуым келіп жатқан нәрсе андай болып отыр да, как будто бір алдыңғы эфирлерде самғат жайлы кішкене қозғалды, осы эфирде уже самғат қозғалып жатыр, қозғалып жатыр, и ар жақтан бір самғаттың ішін ашту, бір әңгімелер пайда болып жатқан сияқты да, и айтып отырсың досханға жаңағыдай мүмкіндік беріп жатырмын деп ше, и соның барлығы бір білмеймін, менің көзімде қазір ар жақтан самғат қызғансын деген бір іштен шығып жатқан нәрсе болып жатқан сияқты. Ренжіме, бірақ маған солай көрініп жатыр. Осы жерде жауап бере кетейін. Сенің өз ойың. Жоқтыр. Иә, осы жерде жауап бере кетейін. Мен сені жаңа самғат жайлы айтып отырсам, мен ол самғат дейтін жігітті негізі танымаймын да, көрмегенмін да ше. Біздің екеуміздің жасаған видеоларымыздың фан аккаунттан жасап отқан видеолары TikTok-та, Instagram-да қаншама рекке кіріп хит болып отыр да. И оның астына именно самғатты бәрі белгілеп жатыр. Бұл әңгіме қайдан шығып жатыр? Мен самғатты болатын ашайын деп вообще қозғаған жоқпын. Ол мен тыңдағым да келмейді, естігім де келмейді. Ол әңгіме маған вообще қажет емес. Жалпы ше, бұл ботаның бұрынғы отношениесі ғой. Ботаға менің бұрынғы отношениям керек емес. Бұрада сол сияқты әңгіме. Самғатты айтып жатқаның дұрыс шығар бәлкім, бірақ самғат жайында әңгімені Нұрболат емес бастаған. Бота бастады. Сол себептен самғат жайлы әңгіме басталып кетті. Құралай. Айта кетейінші, енді мына жерде Нұрболатты қолдап кеткім келіп отыр. Себебі Бота, Ботаның өзі сөзінің өзі самғаттан басталып отыр. Екеуінің таныстықтарында самғатпен теңестіріп отыр, иә. Енді Бота, алдыңғы қарым-қатынасында сен жігітке тізгінді бермедім дедің, иә, яғни 50-50. Қазір қарап отырмын, кеше ғана танысыңдар, екінші кездесу уже тізгінді беріп тастадың ба? Иә. Шерханға? Ай, Шерханға не, Досханға? Шерхан, Досхан, Нұрлан. Қандай нелеріне артықшылықтары бар сен өткен қарым-қатынасында, мен түсінбей отырмын. Керісінше самғатқа қарасам, енді салыстырған емес, Досхан, сені кемсіткен емес, бірақ та жігіттің төресінде деп айта аламын да, бірақ сен су ішкен құдыңға тікірдің деп айтқым келеді. Жоқ, и бір нәрсе айтсайшы, толық тұр, бір нәрсе айтсаң, Досхан, сен бәрін керемет істеп жатсың, бірақ мен Ботаны енді бір 100%-ке білмесем де уже бір талайда білемін да, бірақ сен андай нәрсе істеп жатқанымен Бота саған бірден ғашық болып кетіп, бір сезім білдіріп, керемет махаббат болатынына білмеймін досым, ренжімеймін мен бұл емес, бірақ просто чисто көріп жатқан нәрсем де болып кетуі мүмкін. Өйткені Бота бір андай нәрсені жақсы көретін қыз да, эмоцияны жақсы көретін қыз, андай сыйлықпен емес, басқаша эмоцияларды жақсы көретін қыз, андай өзін іштей сезімдер шығатын қыз. Сен қазір пока андай әдемі істеп жатсың, бәрін идеально келтіріп жатсың, бірақ ондай нәрсеге Бота не істеп қалмайды. Сосын Досханды қарашы, жауап бере кетейін, біртіндеп сөйлесейік. Нұрба, айтып жатсың ғой, там мен бұл жерде біріншіден өз өзіме сенемін. Маған ол там самғатпен салыстырып бұрада керек емес та, енді сіздер айтып жатсыздар ғой, бұрада самғаттай бола алмайсың, брат, уайымдама. Иә. Найха, самғаттың фанаты кіріп кеткен ба, не болып отыр? Мен айтайыншы, өтініш. Бота, қош келдіңіз. Енді барлықтарың айтып отырсыңдар ғой, тізгінді жігіт, типа жігітке досқаға бере салдың да, неге самғатты өзіңе алып алдың деген сияқты. Негізі оның бәрі жігітке байланысты. Негізі мен айтқан болатынмын, Бота, сен хайп үшін келіп отырсың деген сияқты. И бірінші күні үміткер болып келгенде бөлек, и қазір бөлек. Ботаны көріп отыр, оның бәрі жігіттің ықпалына деген кеп тұр, иә. Досқан күшті ухаживать етіп жатыр, бірақ нақты айтасың ғой, оның бәрімен Ботаны жүрегін жаулап ала алмайсың деп. Мына жерде жалғыз Досқан ғана шығар, қызы сыйлап күшті подарка беріп жатқан. Басқа ешқайда
айтасың да, ондай нәрсе көріп жатқан жоқпыз. Сондықтан етіп әңгіме айтпай қойыңдар. Және өте керемет болашақ көріп тұр. Жайлап менде көріп жүрмін видеоларын. Күшті жұп шығатын сияқты деп айтқым келді. Ну қазір барлықтан таң қалып жатқан шығарсыңдар. Мен ішімде не сезіп тұрамын, не айтқым келіп тұрады, сол нәрсені айтамын. Меруертің сөзінен кейін енді Галина мен Сания жақсы болуға тырысатын болады. Алдағы уақытта көреміз. Екеуіңнен біреуіңнен бір бауырсақ, біреуіңнен шелпет деп қояйыншы алдағы эфирларда. Былай ғой, Досхан мен әуелі мынаны айтайыншы, Ботаның қазір өзгеріп отқаны ол Досханның ықпалы ма жалпы? Мен сенің кремеймін. Ботаға қазір атылыңыздар, Бота алдыңғы эфирдегі Ботаға бірден айналып кетеді. Иә, қазір ешкім атылмай отқаннан кейін тыныш отыр ғой. Және де Досханның Айсажан мен неге тіл табысып жүрген, мен қазір түсінген сияқтымын. Жігіт өзін өте қатты жақсы көреді екен. Иә, Досхан. Мен келісемін оған. Кішкене бір нарцистің иісі шығып жатқан сияқтымын. А, Бота келісіп жатыр. Жарнамадан кейін тарқатайық бұл әңгімені. Камила ханым, маған бірінші сөз беріңізші, нарциссизм дейді, салайыншы жарайды, тілім келмей қалды. Иә, соған байланысты бір әңгіме айтамын дейді, айтамын. Осы жерде көп түсінбей қалып отыр екен, нацизм деп түсініп қалып отыр екен, нацизмнен ұлтқа бөліну өйтіп андай орыстың сөзі ғой енді. Нарцизм деген енді андай өз өзін жақсы көру деген ғой, менің түсінгенім бойынша. Иә, өз өзін жақсы көретін жігіттер ғой. Өз өзін жақсы көретін жігіттер, иә, мен біріншіден айтам, иә, мойындаймын, өз өзім жақсы көремін. Өзімді қалай жақсы көрсем, айналамда сондай шапағат төгеремін. Бірақ ол жігіттер өзінен басқа ешкімді жақсы көре алмайды да, сол минус. А, жоқ, ол қателесіз. Ботадан сұрайық оны, иә. Негізі, иә, екеуміз андай көп душевный әңгіме айтамыз. Негізі сол кезде сөйлесіп отырған кезде мен именно сол нарцисс чертасын өте қатты байқадым. Ол қатты выраженный екен да. И абьюзерді да чуть-чуть байқадым негізі. Ол былай сөзбен негізі мен олай емеспін дегісі келеді да, но іспен он показывает другое. Мысалы, бізде типа Самғатын болсын, Қайрат Нұртас болсын, ол Төреғали Төреәлі болсын, мен тұрған кезде дейді. Ой, кім сияқты? Айсажан сияқты адам шынымен андай ұқсайды бір біріне ше. И сол жақтары өте қатты білінген екен. Осы жерде енді Бота жаңа салыстырмады ғой, бірақ Самғат жайлы айтып жатқанда бұрынғы атын шынымен сабақ алғаным бар, бірінші деген әңгімелер болды да, енді абьюзерлігі бар деп жатсың да жігіттің. Бұрынғы атын шынымен кішкене абьюзерлік жағдайдан қиыншылықтар көріп ең ғой дегім келіп тұр да. И мен бір нәрсе айта кетейін Досханға. Досхан, енді сен халықтың алдында бұрыннан жүрген жігітсің ғой. И андай халықтың лебі деген нәрсе маған қатты сезіліп жатыр. Мен қалай екеуінің жұп болып кеттіңдер, керемет әдемі болып кеттіңдер, бірақ халықтың лебі деген қатты сезіліп жатыр да, өйткені сен де қандай болып жатыр. Адамдар ардан саған жазып, давай-давай, керемет болып атсыңдар, тапитет деген сайын сен, мына жақтан, мен халыққа ұнап жатырмын, самый главный, Ботаға да не істеп жатыр деген сияқты болып жатыр да, жоқ, оны ешкім мойындамайды ғой. Мен де керемет істеп жатып, халық ұнап жатса, мен келіп, иә, халық үшін деп айтпаймын ғой, но дәл қазір маған сондай нәрсе қатты көрініп жатыр. Нұрбай, мен айтып жіберейін, тұра тұр, мен айтып жіберейін. Енді сондай нәрсе көрін, халықтың несін көңілі үшін істеп жатсын деп жатсың ғой, мен әлі тапит етіп, әлі бір ухаживать етіп әлі бастаған жоқпын, Нұрба. Жоқ, қара, халықтың лебімен болмайтын болса, мен байқадым, сен күнде стримға кіресіңдер, иә? Кешке 8-ден, мен кеше үйге барып ұйықтап қалған болатынбыз, бір 8-9-ларда, и түнгі бір 12-лерде ма тұрған кезде екеуі әлі стримға кіріп жатырсыңдар да? Жоқ, біз кіреміз бір. Мен айтқым келіп тұр, күнде дегенім, кәдімгідей күнде кіріп жүрсіңдер, мен байқап жүрмін. Это бір кішкене мен айтып жатқан сөздеріме ар шетінен құрастырылып жатыр да бүкіл нәрсе. Енді білмеймін, қазір мен солай күдіктеніп жатырмын. Негізі шынайы болыңдар, шынайы махаббат болса мен қуанамын, бірақ Ботаның несімен қарағанда. Осы тарапта Досханбайға айтқым келеді, кішкене жасандылық көретін сияқтымын осы тараптан. Бағана да айтып жатыр ғой, 2500 адамның кесірінен деп айтып жатыр ғой. Жоқ, мен кесірінен де мүлде айтқан жоқпын. Бісмілла. Сол үшін деген сен айтып жатырсың ғой, сол үшін бардым деп жатсың. Бұл ситуацияны Бота жылы жауып қана қоя салғысы келіп жатса да, сен соны айтып жатырсың. Жоқ. Мысалы да, қазір фруктыды алып келіп жатсың, может, сол халықтың нәрсесі шығар, бірақ сен кішкене жасандылығыңды халық үшін емес, Бота үшін еді. Ең бірінші сенің андай айтайын, Бота өте жақсы қыз ғой, саған келіп отқан бірінші үміткерің Бота болғанына кішкене рахмет айтқаның дұрыс болады.
Үйленіп, отбасы болады дегенге сенбеймін, себебі ботаны, ботадан кезінде Ұлықбекте Самғатта қашты ғой, енді білмеймін, енді шынымен қандай қыз екенін білетін болса, досқанда мүмкін қашатын шығар, енді өздері шешеді ғой. Просто мен өзім пікірім ғой. Енді тұра тұрыңыздар. Мен біртіндеп жауап берейін бірінші. Маған Галина сұрақ қойды ғой. Бұл жерде енді кімнің жұп болуы, кімнің үйленуі, оны біз шешпейміз. Біз әрекетін жасаймыз. Оны Алла шешеді. Оны алдағы уақытта көре жатамыз. Бұлай абсурдайты етіп, бұлай прием айтудың қажет жоқ. Біз әлі таныстық үстіндеміз. Біз абсурдайты етеміз, достан тарапыса. Мен сөйлеп жатырым. Біз абсурдайты етеміз, себебі сіз бір болайық жобасында отырсыз, құрметті Досқан Баймұрза. Айта кетейінші, бұл жерде Досқанды айтамын да. Досқан, сен бұл жерге сен ортаға шыққанда халыққа ұнау үшін жасап жатқан сияқтысың. Менің айтарым енді, өйткені әңгіменің барысы саған сен туралы айтылып жатқан жоқ. Барлығы сені салыстыру болып жатыр, бұрынғы ара қатынасын тығып жатыр. Сен ал халыққа жақсы көріну үшін, халықтың көңілінен шығып, оқырмандарыңды көбейту үшін, бір анай идеалды бір ара қатынас құру үшін, сен халық үшін тырысып істеп жатқан сияқтысың. Сен халық айтты, сондықтан мен бардым деген сияқты. Сен өзіңнің орныңды, абыройыңды білетін сондай өнерлі жігітсің ғой. Сен соған өзіңді лайықпын деп ойлайсың ба? Бұл жерде сен ботаның құрбаны болып отырған сияқтысың. Өйткені бота, сен ойлап көр, қаншалықты уақыт арасында бұрынғы ара қатынасын жақсы көрген жігітін кейде ұмыта қалады. Сен біреуді сүйіп шынайы қосылған болсаң, сен бір айдан кейін тағы біреуді шынайы сүйіп соны таңдап келуің мүмкін ба? Сен біреудің құрбаны болсың, сен қызғандыру үшін сені пайдаланып ланып отыр, сен соны түсін. Енді Досқан, мен тыңдап жүрмін, айтып жүрмін. Негізі Досқанның бір беріп атқаны. Сұрақ қойылып отыр ғой, біз жауап берейікші, пожалуйста, иә? Әли, бір жауап берді. Жоқ, негізі сұрақ қойылған жоқ, бұл бір адамның пікірі болды. Бірақ дегенмен, мен мысалға ботадан бір жауап алғым келіп отыр, да? Иә, мен жаңадан бері өзім пікірімді айтқым келіп отыр, айта алмай отырмын. Негізі жалпы, әлбетте айтулар орынды, себебі менің ара қатынасым шынымен де тоқтағанына ұзақ та болған жоқ. Өте қаттымда көз жастар болды, шынымен қатты махаббат болды, үлкен деп айтайыншы. Бірақ та мен бұл жерге келгенде айттым, мен полностью ұмыттым, көрдім, көрген кезде көзім ішім дір етпеді деген сияқты айттым. Бірақ та мен мысалы Досқанмен сөйлесіп отырған кезде мен өзіне де айттым да бір екі рет, мы с тобой коннект не славливаем деген сияқты, потому что маған кішкене қиынырақ болып жатыр, әлі полностью шығып ол аурадан и новый таныстыққа келуге. Мен басында ойладым, мен дайынмын, барлығын бастау керек, жүрсем осылай жүре беремін деген сияқты. Қазір де дайынмын негізі бастауға, себебі жігіт маған өзін көрсетіп жатыр, өзін дәлелдеп жатыр. И просто қалай түсіндірсем болады. Сәл қиынға соғып жатыр, себебі мен сол үш ай бойы мен тек қана бір адамды көрдім, тек қана сол адам үшін бояндым, тек қана сол адам үшін ғана әдемі киініп солай жүрдім да. И қазір мен Досқан үшін боянып, Досқан үшін кездесуге шығып, дайындалып шығып жатқаным маған өзіме кішкене бір үйреншіксіз жағдай болып, мына өлең мені жылатады, кішкене ыңғайсыздау болып. Сенің даусыңнан мен не естіп тұрмын? Дауыс ырғағыңда жалпы бір өткенге деген өкініш пе, сағыныш па? Сонда бір дүние бар сияқты. Дұрыс айтам ба? Мен осы тұрғыда сұрақ қойсам болады? Жоқ, болмайды сұрақ. Мен жауап берген жоқпын. Негізі, нет, я бы не сказала, сағыныш деп. Бәлкім сол әлі бір кете алмай қалған жүрегімнің түбіндегі бір дүниелер шығар. Бірақ мен оларға қатынасқа қайтадан оралмаймын, Камила ханым. Себебі болатын нәрсе болды, көретін нәрсені көрдік осы жерде. Бетіміз бір-бірімізге қатты ашылып кетті. Біз уже бір-біріміздің қадірімізді түсінбей, бір-біріміздің алдымызда сыйластығымызды қатты кетіріп алдық. И мен білем, өткенге оралған дұрыс емес, и мен болашағымды бастағым келеді, болашағымды жаңа адаммен. Сен оны түсінсең, мен қуаныштымын. Толқай, жақсысын негізі. Өзің. Бұда бір айқындап кетейінші. Оралған дұрыс емес, бірақ оралғым келеді деп тұрсың ғой. Жоқ. Келмей ма, нақты ма? Суық ақылыммен ойласам орағым келмейді. Білемін жүрегім ауыратынын, жүрегім ауырып қалатынын. Еш нәрсе шықпайды түбінде. Ата-ананың қарсылығы, көзге шөп салулар, жүрегім де оны кешірмейді.
қалап тұрса да кешірмейді. Демек қалап тұр, е? Жүрек қалап тұр ғой. Қалап тұрса да кешірмейді деген қалап тұр деген сөз ғой. Енді Камила ханым, мен айта кетейін ботаға. Сен өткеніңді қайта оралтың келгенмен өткенің сені керек етпейді. Мен саған айтайын. Енді қазір мына жерде айта кетейінші, жаңа айтып жатырсыңдар ғой, Досханды жаңағы менің ботаның ойыншығы болып жүр деп. Керісінше мен айтқым келет, Досхан емес, бота Досханның ойыншығы болып отыр мына жерде. Мына жерде негіз Досхан конкретно білет, ботаның өзінің көрінген өзі орныққан қыз екен. Керісінше бота өткенін жаңағы өткен бывшайын қызғандыру үшін осы жерде көрініп қалу үшін Досханды құрбан ретінде таңдап алып мына жерде жұрт алдында көрінгін келіп сол кезде уже ойыныңды әдемі келістіріп атсың. Бітірген жоқ, аяқтаған жоқ. Күте тұршы Досхан, мына жерде жаңа айтып жатырмын ғой, сен өткеніңдегі жаңа самғатқа не дәлелдегін келіп жүрген білмеймінші жаным есілшесіне. Бірағында сен жаңағы Досхан сені емес, сен Досханды емес, Досхан керісінше сен арқылы рейтингін көтеріп, мына жерде сені пайдалану арқылы танымал болып жатыр да. Бірақ бұйырса көреміз екеуіңнің пландарыңның қай жерге дейін жететінін. Жасанды жоқтық болып жетеміз. Яқырай, бәлкім дұрыс айтасың. Сен, в принципе, мен саған ренжімаймын, себебі сен халықтың пікірін айтып отырсың. Халық та сол нәрсе айтып жатыр, мен кімнің аузына қақпақ боламын. Егер Досхан мені пайдаланса, ол Досханның ұятында, Досханның совестінде. Бірақ мен бұл ара қатынасқа жіберейінші, ұмытайыншы, бастайыншы барлығын басынан. Мен солай жылап жүре бермеймін ғой, сол өткенді аңсап, өткенді қалап жүре бермеймін ғой деген ниетпен аттап бастым осы жерге. И мен сол ниетпен отырмын. Ал мені пайдалана ма, мені пайдаланбайды ма, ол дальше өзінің. Я мына жерде айтқым келіп тұр ботаға. Не дейміз ботаның сөздеріне? Жаңалы бері айтып жатқаннан түйгенің не болды? Түйгенде білем отношение жайлы, өйткені менің де басым өткен. Мен бірақ толықтай жібергем. Ботанды қазіргі состояниесін түсініп отырмын. Артық ештеңе айта алмаймын. Бота мені таңдап келді, біз екеуміз таныстық үстіндеміз. Алда уақытта бота менің жанымда болса, самғатты толықтай ұмытады, оны вообще ойына алмайды деген ойдамын. Иә, Камила ханымнан сұрақ қойып көрейін. Камила ханым, сұрттан тон пішпей, ботаның өзінен сұрап көрейік. Бота, жалпы әңгімеңе қарасақ, самғат сенің өміріңде үлкен орын алған жанның бірі. Шынайы махаббат сыйлай алған жанның бірі. Енді ол бір қарапайым бір күн кешсеңдер де бір әдемі махаббаттың символы бола алдыңдар. Енді саған нақты сұрағым, саған бір сый сыйлап болмаса күшті сондай дүниелер алып берген адам маңызды ма әлде шынымен шынайы жақсы көрсең де қарапайым күн кешіп сол адам мен менің жаным мен сонымен бола аламын деген артығырақ па әлде саған? Негізі білмеймін, меніңше сұрағың орынсыз. Себебі әр адам өзінің махаббатын әртүрлі білдіреді. Әр адам өзінің сезімін бір адам болады. Мен мысалы өзімнің махаббатымды сыйлықпен білдіремін. Мен ата-анама, мен сіздерді жақсы көремін, маматай деп айта алмаймын. Мен оларға ақша беремін, мен оларға сыйлық беремін, мен солай махаббатымды көрсетемін. Бәлкім Досханда солай. Ал мен өткен ара қатынасымда ешнәрсе болмаса да жақсы көрдім. Тек қана просто так бар болған үшін жақсы көрдім. Қайсысы жақсырақ деп тұр? Иә, қайсысы жақсырақ деп тұр ма сол нәрсені? Олай айтуым енді мен қасымда Досханды жақсы көрмеймін ғой. Енді басталып жатыр ғой. Орынсыз осы сұрақ. Бұл жерде мен Досхан туралы енді былай айтайын, бота бағанадан бері бәрі пікір айтып отыр ғой. Негізі Досхан енді қасына жүргенде енді в Арбате қыдырып біз екеуміз жүргенде шынымен де оның аузынан мынандай сөздер шыққан еді Камила ханым. Өте бір душевный бір приятный сөздер шықты, маған да өзіме де приятный болып қалды. Мен ботамен некелеспейсің десем, брат, мен оны просто так бір жаққа апарғым келмейді дейді. Мен просто далада отырғым келмейді дейді. Күшті нәрсе бір романтичный нәрсе апарып, бір адуши істегім келеді дейді да. И сол кезде мен оны ботаны енді мен де сыйлаймын ботаны. Как никак жеті бір жылдай танимыз бірімізді. И мен сол кезде Досхан үшін сыйлап кетіп бастадым да. И бұл жерде сендер айтып жатсыңдар ғой, арым қатынас, бұрынғы арым қатынас, самғат, вся жизнь, ревнуешь депші. Жалпы халқым, егер де қыз баласы бұрынғы арым қатынастан бір вывод жасап, бір анализ жасап, келесі жаңа өмірге аяғын басқанда неге бетіне басасыңдар, енді бұл бір қоғам ба, не істеп жатсың, использовать друг друга, сендер оны біле алмайсыңдар. Қыздың ішінде не бар, сіз ешкім білмейді. Но если она в отношения пережила, она имеет право полюбить еще раз халқым. И оны бетіне ешкім баса алмайды. Кеше ғана мына жерде фактым деп сөйлеп жатқан жігіт едің ғой, бота өзі келді, салыстырған өзі болды. Біз ботан өзіне она и будет, брат, она и будет сравнивать. Ол салыстырады, ол бүкіл өмір салыстырады. Өйткені қыздар, для чего они живут? Они тоже, как мы, брат, умеют ақылмен. Бұрынғы арым қатынасында бір жігіті мына былай істесе, мына отношенияда қалай, мынау істемей ма деп анализ. Негізі жалпы қалай дұрыс, бұрынғы ғашығыңды толықтай ұмытып,
содан кейін барып жаңа ара қатынасқа түскен дұрыс па? Жоқ әлде бір адам басқа адамның орнын басу керек деп, ана адамды жақсы көріп тұрсаң да ара қатынас бастай беру керек пе? Сіздер де өз пікірлеріңізді YouTube арнасына жаза беріңіздер, ал біз жарнамадан кейін жалғастырамыз.